Мен бар болғаным мына жерден кетіп жақсы кеш өткізгім келеді. Мен көп нәрсе сұрап тұрмын ба? 9 жыл ішінде бірінші рет. Бұл тура мағынасында. Осылай міне 8 жыл. Біздің қарым-қатынасымыздың ішіндегі ең маңызды күн. Менің сыйлығым бар, тура мағынасында. Мен бейнелі түрде айтып тұрмын. Бір нәрсеге қадалып алып қоймайсың. Туған күнің жайлы есімде. Фейсбукте саған хабарлама келді. Елдердің естерінде қалады. Мен көңіл бөлгеніңді қалаймын. Сен неге бәрін ұрысқа айналдырасың? Ал қалай ойлайсың? Сен әрге сайғалесің. Басқаша сен мен түсінбейсің. Сен бала секілдісің. Мен бала секілдімін? Иә, бала секілдісің. Бұл сен маған айғалесің. Бірінші бастайсың. Солай боларын білгем. Біздің басқа да керемет уақыт өткізген кездеріміз болды емес пе? Мені шаршаттың. Сенің тарапыңнан өте сүйкімді әрекет болар еді, сенсің бе? Болды, шаршаттың. Сен бар болғаны есі ауысқансың. Бәрін маған жаппа. Сен бар болғаны есі ауысқан жындысың. Кішкентай құбыжықтар. Сен не айтып тұрсың, Дэв? Стивидің дайындаған бір тағамы біздің. Иә. Мен саған олардың әртүрлі нәрсе екенін айтып тұрмын. Құдайым-ай, сен ересек адам емессің бе? Әртүрлі екенін айттым. Иә. Бар болған мен сұрап тұрған нәрсені алып кел. Иә, ересекпін. Тек маған қара. Болсаң шенді. Бұл деген асқабақ емес пе? Бар болғаны мен сұраған нәрсені алып кел. Сол ғана асқабақ қызыл жасына қосылған. Саған кім оның негізі бар? Мен сені үйіме алып кеткім келеді. Иә, үйге. Мен саған осы 100 рет айттым. Сен білесің ғой, бұл нәрсе менің көзқарасымды білесің. 6 жыл болды растап келе жатқаныма. Жоқ. Түсінесің бе? Мені тыңда. Дэйв, мені тыңда. Мен саған жоқ дедім. Жоқ. Жоқ. Сен тыңда. Ашуыңды баста. Мені тыңда. Қане бар, қане достым. Бар мына жерден. Бұл жерде болмайды. Заттарыңды жина да кет. Сен не істеп жатырсың? Дэйв, мен күнде тырысып жүрмін. Мен қазір тіпті өз үстіме түсік салып та жүрмін. Сен маған жала жауып отырсың. Менің түкіргенім бар. Мен саған тосын сый дайындап қойғам. Келесі аптаға. Жоқ, сатып алмайсың. Сен өтірік айтып тұрсың, Дэйв. Менің атымнан. О, құдайым. Өзімді нашар сезініп тұрмын. Мені тіптен сыйламайды. Анам сені осында қалады деп айтты. Сен ұзаққа қаласың ба? Феликс, мектепке бар. Мен мектептен келдім. Сағат қанша болды? Күлдіргі тайде уақыты. Мак. Не? Сенің анаң қайда? Дүкенде. Егер қалатын болсаң, бірге ойнай аламыз ба? Жоқ. Кофе әзірлеп берші. Мен кофе қайната алмай, менің жасым бесте. Трактормен ойнайсың ба? Жоқ. Дэвид ағай анаңның ішімдік тұрған шкафының тасталқан шығарды. Не деген нақұрыс мынау? Ол жаман сөз, Дэвид ағай. Бұл не, Дэвид ағай? Қане? Бұл жерде не болып жатыр? Ой, Амтама, ол жақсы жасап жатыр. Эй, сен не істеп жатырсың? Олай бұғаттауға болмайды, сындырып тастауың мүмкін. Бұл ойында зомбылық көп. Бұл ойын ғой. Ол маңызды емес. Оның жасы бесте. Сенің есің дұрыс па? Азық түлікті орындарына қоюға көмектес. Кешкі асқа пицца. Пицца? Мен аштан өліп барам. Бұл не тағы? Не мен болу керек ет басында? А? Дэйв, анашым ағатай ұрысып жатыр. Мен сені шығарып жіберемін. Саған не болса да маған бәрібір. Бұл не? Тофу. Ал мынау? Брокколи. Бұл сондай көкөніс. Саған ұнайды ма? Иә, тракторға да. Ірімшік қайда? Маған ірімшік жеуге болмайды. Сен білесің, ол тамақты талғап жейді. Менде балыққа, сүт өнімдеріне, жұмыртқаға, күнжутқа, жаңғаққа, глютенге аллергия. Глютенге аллергия болуы мүмкін емес. Олай қалжыңдама, оның өміріне қауіп төндіруі мүмкін. Бұл нәрсе маған таныс. Бу-бу. Сен неге оны бу-бу деп айтасың? Мен оны бала кезінде солай атайтынмын. Бу-бу. Саған мен олай айтуға болмайды. Дэвид ағай деп айт. Үлкен аға немесе ағатай. Менде бәрі жақсы болып келе жатыр.
жақында топ морына келеді. Мисс Кэролайн, мисс Кэролайн укулелде ойнай, және біз Тейлор Свифттің әндерін орындаймыз. Сен өзіңнің мисс Кэролайның не айт, ары кетсінде. Дэйв! Тедди Күлдірге айтқан болатын, үлкенде рұсызып жатқанда ән айту керек деп. Саған айтып берейін бе? Жаман сөз айту, ол әрине жаман. Біз бәріміз сол жайлы ән айтамыз. Сара әрдайым балаға жетекен айтатын. Сол үшін әргез ұрсып қалатымыз. Өмірде одан да басқа сұмдық нәрселер көп. Бала оның қатары емес. Мен тесіктерден пайда болғам. Білем, білем, Феликс. Дэйв, сен біздің әкеміз секілді бола қоймассың. Феликс аның айт, мен Доминосқа кететінде дені дұрыс пицца мен ірімшік сатып алам. Жақсы ма? Өтінем. Анашым, Дэвид ағай, қайталаудың қажеті жоқ. Сенің ағаң қазір дұрыс таңдау жасап тұрған жоқ. Өскенде түсінерсің. Ол саған трактор емес екен. Қарғыс атқыр тракторлар. Дэвид ағай сондай қатал, я, анашым. Я, балапаным, өте. Гряк. Ал, есіңде ме? Біздің қай жерден тоқтағанымыз есіңде ме? Олар құбыжықтардан қашқан кезінде. Я, Норвегияда жесінің үйінде оларға қауіпсіз. Оның үстінде кестеленген көйлек болды. Және ол кесте менің мұрнымның қытығын келтірді. Басында алақандарыма қоюға тура кел. Сен бұрын соңды естідің бе жүректердің әндеткенін әже деп сұрадым мен? Жи деп жауап берді. Мен оны әрке жанымда жастықта жатқанда еститінмін. Содан кейін біз отқа қарап, және айналамыздағы әсемдікке қарап біраз үнсіздікте болдық. Ол ақыры сүйкімдім деді. Сен өмір бойы тышқан болып қалуды қалайтыныңа сенімдісің бе? Я, мен қарсы емеспін дедім. Өйткені сенің кім екенің және сыртқы келбетің жақсы көретін жандар үшін маңызды емес. Феликс, тұр, оян! Маған сенің көмегің қажет. Қане? Қазір оны көрген кезе, Дарт Вейдер секілді тынысалда айт. Сәлем, Сарапай. Мен, Дарт Вейдер, бізбен бірге күш болсын. Бәрін дұрыс орында. Қателеспе. Сәлем, Сара. Мен, Дарт Вейдермін. Бізбен бірге күш болсын. Иә, Даниэль Дэлю тамсанғаннан төбес көкке жететін еді. Жарайды, ал енді, жарайды. Белгін ал. Мен келіп қалғанын өзім. Иә, Дэвид ағай. Нақтырақ, Дэвид ағай. Жарайды. Алға, Дарт. Не? Сара апай. Феликс! Мен Дарт Вейдермін. Феликс, сен мұнда не істеп жүрсің? Не, жоқ. Сен мұнда не істеп жүрсің? Мен бұл жерде тұрам. Түсінікті, ал мұнау кім тағы? Рори. Бұл менің әріптесім. Көмегің болсын, әріптесіңді өз қынабыңнан шығар. Тыныштал, Рори. Бұл Дэвид ба? Иә, сәлем, бұл Дэвид. Қарасатқа 9 жыл ой Сараның жігітімін. Айғалама, мына жерде бала тұр. Мен бала емеспін, мен Дарт Вейдермін. Бізбен бірге күш болсын. Сара. Иә, сен бәрін құрттың. Мен саған үйленгім келген. Одан қалды бала жасауды қаладым. Феликстің төсегінің астынан сымдар тауып алып, содан сақина жасадым. Жоқ, бұл жерде сен кінәлісің. Біздің қарым-қатынасымыз тұрақты емес. Не дейді? Мен бұны өзгерткім келген. Мен бала менеке туралы айтып тұрған жоқпын, Дэйв. Маған махаббат керек болды. Ал сенің қолыңнан тек өзіңді ғана жақсы көру келеді. Мен мына мүшемді кез келген риелторларға ұсынбаймын. Болды, жеткілікті. Сен істей аласың. Саған тіліңе ие болу керек. Сен баланың көзінше төсек қатынасында болдың. Сен олай деп айтпа, Рориға. Сен ашуланғанда өз сезімдерің мен сөздеріңе ие бола алмайсың. Рори, сенің қынабыңа терең кіруге қорықпайды. Ой, шегіне жетті. Иә, оны қазір көреміз. Құдайыма, сайтан алғыр, сайтан! Болды. Аршын бас. Тарт дейім қолында. Таныш, болды. Өзіңді жақ тұтайсың ба? Иә, болды, жібер. Қалай? Болды. Тату ұласамыз ба? Кешір, маған біраз күш көрсетуге тура келді. Рори. Күш көрсетуге шығарыр жол емес. Сіздер қара күштің не екенін білмейсіздер. Мен саған өмірімнен керемет шақтарын бердім. Топтың кесірінен қалай шаршайтынымды білесің бе? 10 жыл бұрын тобың туралы ұмыт. Өкінішті. Мен сенен басқа адаммен төсек қатынасында болған емеспін. Мен сені таңдадым. Біреудің өмірінде болумен, біреу үшін әркез жанында болу деген екі түрлі ұғым, Дэйв. Алайда есейіп соны түсінерсің деген үміттемін. Мен емес, саған есею керек. Қарғыс атқыр жексұрындар.
Мен мына жерге енді келмеспін. Феликс. Мен Феликс емеспін, мен Дарт Вейдермін. Кеттік, Дарт. Мен білмеймін. Анашым. Мен саған бірнеше рет қоңырау шалдым, қайда болдың? Анашым, біз Дэвид аға екеуміз Сарапайға бардық. Иә, оның не істегенін тауып көр. Қайдағы жоқ риелтермен төсек қатынасында болды. Тоқта, не? Сенесің бе? Сен оны жыныстық қатынаста болып жатқан адамдардың жанына алып бардың ба? Әдейі емес. Жалаңаш еркек Дэвид ағайдың тұмсығынан соқты. Өйткені Сарапайдың қынабы жалаңаш. Сен алар емеспін. Иә, мен де таң қалдым. Неге ол менімен олай жасады? Егер сен бауырыңды түнде төсектен тұрғызып алып, бір жаққа алып барғандарыңның дұрыс емес екенін түсінбесең, мына жерден кет. Сен не айтып тұрсың? Біз онымен көңіл көтердік. Қара, ол Дарт Вейдер. Мен сенің әкеңмін, анашым. Ол жақсы? Кеш болды. Ертең екі кезекшілігім бар. Мына жерден кет. Не? Сен жылап тұрсың ба? Сен жылаған жақсы деп айттың ғой, анашым. Иә, солай. Неге Дэвид ағай осында қалғанын қаламайсың? Егер қалғың келсе, өз үлесіңді қос. Иә. Оны төсегіне алып барып ұйықтат. Ертең мектепке алып барасың. Атысып ойнаймыз ба, Дэвид ағай? Маған жайсыздық керек емес, Феликс. Дыбыссыз ойнауға тура келеді. Мисс Кэролайн мектепке ертерек келгенімді өтінді. Нейлді тамақтандыруым қажет. Оның ерекше талаптары бар ма? Ол біздің су доңызымыз. Эй, Феликс, түскасқа не бар сенде? Бұл Макс және Эштон. Олар менің анамның берген тағамдары үшін әлсіз деп ойлайды. Олар нақ ұрыстар. Максқа пиццаның басқа түріне көшкенін бөгет етпеседі. Макс ол семіз бе? Ол семіз деген не? Француз тілінен аударғанда жылқы дегенді білдіреді. Брокколи бүгін дәмді шыққан шығар деп үміттенем, Феликс. Ақыл есігім және жаралы жігіт сені мазақ етті ме? Некердің омыртқа қабаты жарақат алған. Сәлем, Феликс. Кеттік. Кеттік. Феликс, жарайсың сен құмсалғышта қыздарға қырындап жүрсің? Бәт, менің қызым. Жарайсың, жігітім. Ең басты еркелетіп жібермей. Мәссаған. Қайырлы таң, Вивен. Бұл кім? Иә. Кім бұл? Бәрекелді. Бәрекелді. Бұл мисс Кэролайн. Құдайымай. Феликс, сен соңғысың. Кешіріңіз, мисс Кэролайн. Мен Нейлді тамақтандырай. Оны Макс тамақтандырды. Анау жігіт үшін мен тамақ қалдырдым оған? Солай ма? Жылдам сөмкеңді ілгіш келіп, пайдалы тағамдарды алыңдар. Кел, достым. Саған көмектесейін. Қане? Қане, сәлем бер. Рахмет. Мен Дэв. Феликстің ағасымын. Одри. Мәссаған, Керлин ханым. Сіз менің бауырымның өміріндегі позиттің жалыны болдыңыз ғой. Әрдайым сіз жайлы айтады. Укулеле аспабында ойнап, Тейлор Свифттің әндеріне көңіл көтересіздер. Мен оны бұлай деп айтпас едім. Оның анасының өміріне қазір өте қиын кезеңдер. О, жоқ. Расымен бе? Иә, бәрі нашар. Мен білмеппін. Солай. Тез жақсы шығар деп үміттенемін. Баққа орай оған мейірімді Дэвид ағай көмектесіп жүр. О, керемет. Ол ұйықтап қалды. Мүмкін анасының кесірінен ұйқы уақыты ауытқып кеткен шығар. Уайымдамаңыз. Бүгін мен оған ерекше көңіл бөлетін болам. Жолы болыпты. Феликстің әкесі де жоқ. Феликс мен үшін тек бауыр емес. Не болып қалды? Ол менің жақын досым. Балаларды жақсы көрем. Қане, көрейін? Иә, жақсы көрем. Не болды? Не болды? Сенге бәрі дұрыс па? Мені біреу ұрды. О, жоқ, болды. Қане? Қане, отыра қой. Бастаймыз. Бәрі дұрыс. Батыл екен. Ол батыл екен. Танысқаныма қуаныштымын, Дэвид. Мен де өте қуаныштымын. Тағы кездесеміз ғой. Иә. Сау бол, Феликс. Мен сені жақсы көрем. Феликс! Сені жақсы көрем, достым. Сау бол. Жақсы. Уақыт өткіз. Бір, екі, үш. Маған қараймыз. Үш, екі, бір. Біз сізге қараймыз. Ал енді біз. Қанекей, қанекей. Дөңгелек жасаймыз. Дөңгелек жасаймыз. Біз бірге. Уайымдама, Феликс, сенің атаның қазір келеді. Керлин ханым. О, Дэвид, сәлем. Мені... Сәлем. Одри десеңіз болады.
уақытылы келем деп ойлап едім. Сұмдық дайындық болды. Бүгін ол үшін ауыр күн болды. Кімде? Феликсте. Бүгінге дайындықтың біткен жақсы болды ғой. Бұл менің тобым. Құдай балуана? Иә. Ол христиандық па? Жоқ. Алаңдағы рок слэш дед метал шығар. Мен христиандықпын, сондықтан... Иә, ол христиандық топ. Мен де христианмын айтпақшы. Одри, сәлем. Иә, мен... Сәлем, Шарлотта. Иә, қайырлы. Үлкен ағам бәт қатынау қастанып қалды. О, шоқ. Шауру мәселесі, сол үшін ертең саяхаттауға бара алмайым. Иә, мен түсінем. Сыныптағы көп балаларда осындай мәселелер бар. Басқа жетекші таба алатын шығарсыз деп үміттенем. Әй, мен... Мен ертең сізге көмектесе аламын. Қайда барамыз, Кэрлин ханым? Менің күшім жұмыс жасамайды. Соны мен тыңда, мынаны аласың, көк түсті қорғағыш қалпақшаны алып басқа жағынан басасың. Көк түсті беті бұлттарға, қызғылт түсті аяққа. Қызғылт түсті аяққа? Мен рас айтам, көк түсті басында. Қызғылт түсті төменге, мен түсінді, мойымдама, барлығы жақсы болып. Дейв пен көңілгі төрге баруымызды тағатсыздана күтудем. Ағатай, ертең бетпердені өзімен бірге алып барсам бола ма? Тек сол үшін саяхатқа баруды шештің бе? Ал енді не үшін? Ал мұғалімше. Керлин ханым, доғар. Оған барлыға келер қырындайды. Ол христиандық. Ал мен слэш дед метал алаңдық рогын орындайым. Ештеңе шықпайды. Анашым, дерлік жетістікке жетті. Мен жай ғана білгім келеді. Не себепті сен өз еркіңмен қорқынышыңа бара жатырсың? Мүмкін шын мәнінде мен жай ғана жақсы адам шығармын. Не себепті ол мүмкін емес нәрсе? Жоқ. Жоқ. Құдайым-ай. Енді қаттырақ. Иә! Жарайсыңдар, балалар. Біз арғарай қашан барамыз? Үміттенем. Бізге тағы да Шейк Эйтовты айтқымыз келеді. Жоқ, басқа ән айтыңдар. Жоқ, балалар, бүгінге жетер. Бүгінге Тейлор Суифтың әні жеткілікті. Таған айтып бересіз бе, мисс Кэролайн? Шын мәнде? Біздің автобусымыздан нағыз кәсіби әнші отыр. Кәсіби сөзінің мағынасын кім біледі? Бет? Бұл дегеніміз сенің жұмысың жақсы және сол үшін жақсы ақша төлейді деген сөз. Өте керемет, Бет. Бір нәрсені жақсы жасаған кезде, сол саланың кәсіби маманы боласың. Және сол үшін саған көп ақша төлейді. Мысалы, мен кәсіби тәрбиешімін. Ал Дэвид кім екенін табыңдаршы? Кәсіби әнші, солай ма, Дэвид? Иә, бәрі дұрыс. Мен кәсіби әншімін және әндердің авторымын. Қане, барлығымыз бірге құрметпен Дэвидтің ортаға шығып, бір ән орындап беруін сұрайық. Қалай қарайсыңдар? Иә! Өтінем, орындаңызшы. Жоқ, мен дайын емеспін. Өтінем. Ал жарайды. Өтінем. Бір ән. Қане. Жарайды. Бір ән. Қане, отырыңдар. Ол ән салып береді. Сәлем, балалар. Менің есімім Дэвид, мен Феликстің ағасымын. Және мен өзімнің Құдай балуаны атты тобына ән салам. Гитарада ойнаймын. Қане, ұмытпайық. Левиттің не нәрсеге үйрететінін. Егер кімдегім өз әкесінің немесе анасының намысына тисе, оны өлім күтіп тұр. Бұл жайлы Библияда жазылған. Қарап көріңдер. Өзімнің бір баяу әнімді орындап берейін. Баллада деп айтса да болады. Күйеуің балаларымен кетіп тастап, сүйем деп жалған айтып тағы кетті. Бәрі жақсы кейіп танытасың, алайда ауырғаннан айғайлайсың. Ал қазір ішкі дүниең бос бөлмемен тең. Жындармен құбыжықтар өмір сүретіндей. Иә, сен қараңғы тұңғиықтасың. Ауырғаннан тығылар жер жоқ. Ол сені тірілей жейді. Иә.
Әкешім, әкешім қайда кеттің? Анашым бақылай алмай жүр өзім. Ішіндегі жындары жеңісін, өз өтпасы ұрып кеттің, өткені біз жаманбыз. Өз ұлыңды жақсы көрмей, әлсіз санап тағы кеттің. Әкешім, әкешім қайда кеттің? Әкешім, әкешім қайда кеттің? Бәлкім балалар үшін тым артық тау шығар. Я. Автобус дайын. Ләззәт алқабы бізді күтуде. Алақай. Қанеке, алақай. Дэвидке қол соғайық. Я өте беріңдер. Мінеке, алыңыз. Аксель 18-9. 19-ші сектор. 17 сағат бойы мемлекеттен жоқ пен жылың мәні, және оны көруге болмайды. 18-19 таза. Сектор 12. Асығы мемлекет. Сен білесің, бұл жүрден сені өлтіргісі келетін айуандардың көп екенін. Міне тыңда. Су жәндігі бұл өрмекшілердің күшті түкті өрмекшілердің ең зиянды уы. Ол адамның жүйке жүйесіне әсер етеді және өлімге әкеледі. Қызыл белді жылан. 2 метрге дейін өсе, оның уы жасушылардың өлуіне және бүйректің жұмыс жасауын тоқтатады және өлімге алып келеді. Медузаның шағуынан уға қарсы дәрмектер көмек бере алмайды. Ол Австралияның жағалауға жақын суларында көбірек таралған. Оның шағуы бұл жүрек ауруларына және жүректің тоқтауына алып келеді. Сонда да мен үйге куаланы көрмей қайтатын болсам, көңіл күйім түседі. Құдайым, ай, біреу қашып шығыпты. Қолыңды жоғары көтер, былай тұр. Қазір. Қалқанды қызмет, бақылаудағы адам қашып шықты. Атсек 24-тің қармағындағы нысан қашып шықты. Құрбан болған бар. Атсек 24-тің қармағындағы нысан қашып шықты. Бізде 25-ші сектордың аймағында үлкен тәртіп бұзушылық бар. Осы жерде көт, мен есіктерді бұғаттаймын. Оқшаулану. Оқшаулану. Мен қосымша күшті шақырайын ба? Кетері! Жібер! Менің құлағым! Құлағым! 200 метр артқа барсаңыз жолдың бойында. Е. Шағын Голип? Шағын Голип? Бұл сіздерге хайуанаттар бағы емес. Бұл Америка Құрама Штаттарының әскери нысаны. Түсінікті ме? Е. Назар аударыңыз, қызыл код. Қайталаймын. Қарқыс атқыр. Джейми, қақпан аш. Аш деймін. Қайталаймын. Аш. Қақпан аш. Назар аударыңыз, қызыл код. Соған. Алақай! Біздің бірінші ережеміз өздеріңе сақ болыңыз. Бұл дегеніміз таңсық нәрселерді ұстап, дәмін татуға болмайды деген сөз. Біздің ұранымыз біз көреміз, біз ескейміз, біз тыңдаймыз. О, құдайым, Дэвид ағай бұл күлдіргі тәйде емес пе? Мәс саған не? О, құдайым, сен көріп тұрсың ба? Алақай, тәйде! Ай, сәлем, балақайлар! Сәлем, Тедди! Сәлем, Тедди! Сәлем, саған құрбақа! Сонымен саған төңкерілген елге саяхат ұнайыма. Біз үлкен тасқауылда балықтармен су асты тастарында жүздік. Ал одан кейін Харбар Бридждің ең жоғары бөлігіне жеттік. Ал бүгін біз қуаныш алқабына келдік. Австралияның ең сүйкімді жануарларын көбірек білу үшін. Куала мен қоштасқым келеді. Әрине, сен қаламағандашы құрбақа. О, бізбен амандасу үшін қаншалықты көп адамдар келген сіздерге де. Сәлем. Сіздің есіміңіз кім керемет күннің жарығындай жан? Мұнда келіңіз. Балалар, керемет сары киімдегі ханымды өткізіп жүріңіздерші.
сіздің есіміңіз кім? Мисс Кэролайн. Бірақ достарым Одри деп айтады. Ал менің балаларым үшін мен мисс Кэролайнмын. Балаларым болғанда менің туған балаларым емес, яғни оқушыларымды айтамын. Солай ма? Міне қандай керемет әңгіме. Ешқашан мұндай әңгіме естімеген едім. Білетінім балапандардың жолы болған. Өйткені сіз секілді керемет Кэролайндер бар. Мен енді мисс Кэролайнмен құшақтасқым келіп тұр. Сен қаламағанда ше, құрбақа. Ал қане күлдіргі бейін білесек қалай? Күлдірге бейін бейлеп көңіл көтеруді бастасақ қалай қарайсыңдар? Керемет! Алақой! Алақой! Керемет жұмыс! Жарайсыңдар! Әне? Тынышталыңдар, балапандар! Теди барлығыңызға жетеді! Ақырын! Теди! Естеріңде болсын, абай боламыз. Тәртіпті және мұқият боламыз. Көңіл көтерейік. Макгидо мобилді. Әлемді шарлап, балалармен бірге қуанышты білсеміз. Дәді, біз балапандарды жақсы көреміз. Жасырмай жымиыңдар, жарқын-жарқын күліңдер. Өйткені біз барлығымен бөлсеміз ғой. Әрбір кезде біз достарымызбен бірге қарқылдап тұрып күлеміз. Өйткені күлкі армандардың орындалуына көмектесет. Макгигл бейін бейлесек бола ма? Әрине, Фрокси болады. Күлейік, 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 біз бірге. Күлейік, бәріміз бірге күлейік. Мен әрім мен сендерге күлкі сыйлаймын. Кені күлкі мен өмір көңілдірек. Жарайсың. Я, келіңдер. Қане байқап көргің келеме? Я, жарайсың. Тағы кімнің байқап көргісі келеді? Қане, тыныш. Өзің қыздырады екенсің, нақыррыс. Я, Феликс. Олардың барлығы шығып кетті. Кім бар, көмектесіңдер. Қайталаймын, олар қақпадан шығып бара жатыр. Мен есіп тұрған біреу бар ма? Кім бар? Бір, екі, үш, маған қараймыз. Сосын біз кебімен тағы да кесесеміз, және онымен ерекше серуенге шығамыз. Содан кейін қайтадан фермаға ораламыз. Өйткені біз мұнда тосын сый болады. Айтыңызшы, шағын гольф ойнаймыз ба? Бұл сіздер үшін тосын сый болмақ. Қазір мен оннан бірге дейін санайым. Сол уақытта сендер бір қатарға тұрыңдар. Он, тоғыз. Сізді бола ма? Жай ғана Одри деп айтыңыз. Сегіз. Меніңше мен аз көмектесіп жатырмын. Жеті. Немен айналсам? Алты. Кімге қоқыс төгуге көмектесе аласыз? Бес. Тоқтай тұрыңыз. Сіз тұрмысыз? Жоқ. Төрт. Ой, әлі жоқ, бірақ мен сақиналымын. Үш. Сіздің жігітіңіз бар ма? Жігітім. Оның есімі Эм. Я, екі. Және бір. Керемет. Кеттік. Ал енді тосын сыйдың қандай болатын білгілерін келеме? Сау бол, қоқыс. Достар, біздің қуаныш алқабы фермасына қош келдіңіздер. Қозыларды кім көргісі келеді? Біз! Мен! Сіздердің жолдарыңыз болды, өйткені бүгін сіздер біздің алқабымыздан көптеген сүтқоректілерді көре аласыздар. Керемет тұрақтыр, я, Дэвид ағай. Қойларды Австралияға алып келгенімен бізде сөзсіз керемет. Мисс Кэролайн, қойлар қайда? Негізінде олар осында, бәлкім жасырынып қалған шығар. Маған бір нәрсені тексеру керек. Қазір тексеріп алайын. Әлі қойларды көрмегендерің үшін кешірім сұрайым. Ол жақта не бар, мисс Кэролайн? Білмеймін, мүмкін жолда жатқан бір нәрсе шығар. Мүмкін ол сенің әкең шығар, Феликс. Жоқ, ол емес. Е, Макс, сенің де әкең жоқ қой. Сенің анаңа барғанда көрмедім.
Сөз менің анамды білесіз бе? Иә. Болды, Дэвид, бізге сөйлесу керек. Эй, сен қойлар мен істеп жатырсың? Мен тыңдаңыз. Сізбе не болып жатқан түсінбейм. Бірақ өзіңізді осылай ұстағаныңыз дұрыс емес. Ол өзі бастады. Макстың жасы бесте. Егер сен балалармен қалай сөйлесу керектігін білмейтін болсаң, онда автобусқа күтіп отырғаның дұрыс. Сайтан алғыр! Кимби, Кимби, Кимби. Мұндай іс-әрекетің жай ғана. Құдайым-ай, Дэвид, тракторды оталдыр. Трактормен бізді қайда апарасың, Дэвид ағай? Керлей ханым, мен қазір. Әліңіз басқышын басыңыз. Қайда? Әліңіз басқышы сол жақта, тетегі шоң жақта. Осылай ма? Иә. Қол тежегіші сөндірулі ме, Дэвид ағай? Мен білмейм. Қол тежегіші сол жерде. Бұның бәрін қайдан білесің? Мен тракторларды жақсы көрем ғой. Құдайым-ай. Мисс Кэролайн, сізге бәрі дұрыс па? Иә, Кимби, мен сөйлесіп тұрмыз. Мен естейм. Алға жүр, тезірек. Сізге бәрі дұрыс па? Иә, мүмкін бәріміз ән айтамыз. Балақай Бобби қозыларын жоғалтып, қайдан іздерін білмей. Оларды қалдыр, қайта оларды қуана құйрықтарын ойлады. Күтпеген жағдайдың не екенін кім біледі? Қорықпаңдар, қорықпаңдар. Бұл сендерге уәде еткен тосын сыйым. Дэвид, неге тоқтап қалдың? Бұл жерден өтуі мүмкін емес. Көріп тұрған нәрсемді түсіндіре алмаймын. Құдайым-ай. Дэвид ағай, не болып жатыр? Жарай. Бір екі үш маған қараймыз. Үш екі бір сізге қараймыз. Қол жеті ойыны кімнің есінде? Керемет жарайсыңдар. Иә, мына күлкілі адамдардан қашып кету керек. Артқа қарай, қалай жүреді? Қалай? Олар бізді ұсталмауы керек. Қараңдар. Ана тәтен көрдіңдер ме? Ол енді бір қатарға тұрып, бәріміз одан қашамыз. Тездетіп. Қанеки? Конга. Конга? Конга, конга, конга. Конга, конга, конга. Балалар мына жаққа? Ақ сақалды ферма бар. Кетуге аз қалды ғой. Мұнда, мұнда. Мұнда және анда. Болды. Бебе мұнда, бебе мұнда. Бебе мұнда және анда. Ол мақоның ұстамасын. Мен ұстай алмайсам. Автобусқа балалар. Маған на жер ұнамай. Дэвид абайла. Қараңдар. Автобус. Келіп қалдық. Сайтан. Хайвандар, босатыңдар. Олар автобуста. Мына жерден кетіңдер. Құдайым-ай, жоспарымыз өзгерді. Мына жер жабық. Кетіңдер. Есікті ашыңдар.
күлдіргі тайде бұл мен. Кешіріңіз, мен сізді байқамай қалдым. Бірақ мұна жерді мен бірінші тауып алдым емес пе? Ал сіз бара беріңіз. Бізге мұнда балалар бар ғой. Ол әрине жаман. Құдайым ау, балалар, маған бәрі бір. Сіз балаларды далада қалдырып кетпейсіз. Есікті ашыңыз. Мұна жерге, о қараңдар. Кім шылаушын ойын, кім ойнақсы келеді? Я, қане, абайлап кіреміз. Эй, оны бірінші жеп қояды. Оны тастаңдар. Қане, төмен, абайлап. Эй, анау жындадың тоқтар. Кесіптар! Оларды жалғыз қалдыр. Сен шынымен айттырсын ба? Кішкентай боқмұрындарды мыналар жеп қойсын. Сенің есің дұрыс па? Есінен ауысқандар секілді кейіптесіңдер. Келли ханым, көмектесіңіз. Керлин ханым! Ары кет! Құдайым-ай! Жоқ, сіздер мұнда кірмейсіздер! Тоқтаңыз, бұл кім? Менің шатырында жүрген кім? Қане, ол жерден кетіндер. Көздеріңді құртыңдар. Мұналы бастыларды сендер алып келдіңдер ғой. Мен сендерді. Міне саған. Не істеп жатырсың? Міне саған! Не? Құдайым-ай! Жаман сөз айту, ол әрине жаман. Сатқыр! Енді бәріміз бірге ән айтамыз. Қап сеніме жамалған қап! Әй, мұнда кел, сасқан кішкентай ханшай. Мен сенің жағыңды сындырам, қарғысыз атқыр семіз маймыл. Сенің шатырың кеткен, педофил неме, естен бұлай кет. Қарғысыз атқыр, менің бетім. Жоқ. Сәлем. Сәлем, Дэвид ағай. Жасақтардың бәріне, назар аударыңыздар. Жасақтар, назар аударыңыздар. Барлығы өз орындарына басын. Аумақты қоршау қаламын. Есік бұғатталды. Бірақ байланыс әлі жоқ. Мисс Кэролайн. Макс, бұл қауіпті. Орнына ғой. Медбикелерде жоқ. Бұл қоңылды. Бірақ маған кішкене қорқынышты. Солай болу тиіс, бұл ойынның бір бөлігі. Және білесіңдер ме, ойынның бірінші турында жеңіске жеттік. Иә. Ойын қанша тур болады? Макс, қашан шағын гольф ойнаймыз? Сәлден соң. Тим, күлдіргі тайдиға не болды? Біз жеңіске жеткеніміз үшін күлдіргі тайдидің көңілгейі жоқ. Бізді іздеп ешкін келмейді. Бәріміз өлеміз. Біз бәріміз өлеміз бе, мисс Кэролайн?
Жоқ, әрине жоқ. Менің жұмысым сендерді қорғау. Мен солай жасайым. Құрбақа қайда? Ол тірі қала алмады. Тедди, ашуыңды бас. Мен не істеуім керектігін айтпа. Мына қарғыс атқыр жаратылыстар менің таспалаушымды жеп қойды. Ол оны жеп қойды. Тек оны емес, кішкентай балаларды да. Жүгері жегенде. Егер олар сені жемей, тіпті тістеп алса, солар секілді болып кетесің. Бұлар зомбилер. Атыс ойындағыдай ма? Иә, атыс ойын сияқты. Феликс, айта қойшы, сен ойнайтын атыс ойында зомбилер не істейді? Егер сен шуласаң, олар сені естіп келетте тістеп алуға тырысады. Оларды тек қана атып, немесе бастарын кесіп қана тоқтатуға болады. Міне солай. Түсінікті. Ал ол зомбилер шынайы ма? Жоқ, бұл бар болғаны ойын, бірақ Дэвид ағай ана мұқтап жатқанда ғана ойнауға рұқсат етеді. Міне, көрдіңдер ме? Зомбилер шынайы емес. Сен не айтып тұрсың? Басқа қояндар шынайы емес. Аязата шынайы емес. Ал мына қарғыс атқыр, жаратылыстар шынайы, сайтан алғыр. Олар шынайы. Жаман сөз айту, әрқашанда жаман. Жеркенішті ауыздарыңды жабыңдаршы. Біз сол жайында ән айтамыз. Күлдіргі Тедди қазір сендерге соңғы жаңалықты айтады. Аналар туралы ән беттерін тістеп жемегенге дейін ол болған. Сайтан алғыр жек сырындар. Сендер әлі осындасындар ма кішкентай жер тышқандар. Өліп кетіңдер. Боқмұрындар. Күлдіргі Теддиға жай ғана құшақтасу ғана керек. Мында кел. Кел, жай ғана әңгімелесейік. Ешқандай құшақтасудың қажеті жоқ. Сен дәл қазір өзіңді дұрыстап сөйлей бастайсың. Қарғыс атқыр зомбилер. Бұл өтініш емес. Түсіндің бе? Балалар, кімнің қарнасы? Иә, иә! Жарайды. Ал, міне алыңдар. Ұста достым. Мынаны маған бола ма, Дэвид ағай? Иә. Неге күлдіргі Тедди жылап жатыр? Мен танымалмын ғой. Жоқ, сен кедергісің. Мен түсінсем бермасын сенің басыңда не бар екенін түсінбеймін. Менің жалғыз ғана қамқорлығым бұл балалардың қауіпсіздігі. Егер олар үшін дүкеннің сыртынан немесе ішінен қауіптеніп тұрса, оны жою менің міндетім. Балалардың миының жарақат алуына мен жол бермеймін. Олар зомбидің адамның миын жейді деген ойдан аулақ болуы керек. Сондықтан балалар қазір осының бәрін ойын деп ойлап отыр. Түсіндің бе? Жақсы. Көңілді. Қауіпсіз ойын. Егер сен қазір жүзіңе күлкі орнатпасаң, Құдайың көмектессін. Мен сені сыртқа шығарып, анау жексұрындардың қасына шығарып жіберем. Олар сені шейді. Түсінікті ме? Ал енді оларға мұның барлығы ойын екенін айт. Бұл ойын. Бар даусың мен, жексұрын. Бұл ойын. Бұл ойын. Аха, енді күл. Бірақ мен қаламайым. Күл, күл дейім саған. Және ұрсуды доғар. Мен сені бұрышқа тұрғызып қойды деп сана. Сенде бәрі дұрыс па? Жөтелі бал. Жөтелі бал. Феликс, сен не жедің? Оның аллергия ұстады. Жоқ, бұл бар болғаны қытырлық. Оның құрамында сүт бар. Қытырлыққа кім сүт қосады? Жай ғана демал жаным. Не істейміз? Менің сөмкемді кел. Дәрі-дәрмектер сөмкенде болатын. Менде бар. Қане? Мен өзім жасай аламын. Жарайды. Қане балалар, уайымдамаңдар. Феликске азғана кеңістік керек. Ал қане. Қызғылт түсі аспанға, көкшілі аяққа. Иә. Не? Не? Жоқ, бәрі дұрыс. Екіншісі болмайды. Жоқ, жоқ. Тес екі данасын салып берген. Ол қайда? Я, ол оның сөмкесінде. Мен барып алып келейін. Алып келем. Менің жанымнан кетпеші. Не? Мен... Жарайды, балалар. Жоқ, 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 жоқ. Мен осындамын. Мен сенің жаныңдамын. Мұқият тыңдаңдар. Дэвидтің жанында қалып, қолдарынан ұстап мен келгенге дейін жібермеңдер, жарай ма? Жақсы ма? Демал. Бәрі жақсы болады. Олар ойынды тоқтатсыншы, мисс Кэролайн. Уайымдамаңдар, мен ұйымдастырушыларға жол жүнекей бар. Демал, бәрі дұрыс. Сенде бәрі дұрыс болады. Осылай, демал. Демал.
Қане дем ал. Тыныс алуға әрекет жасап көр. Тоқтама, достым. Осы жерден шыққан кезде Дарт Вейдердің костюмін киесің де қалаған нәрсеңді жасап. Қорқан кезінде қандай ән орындауға болады? Оның сүйікті әні қандай? Shake it off. Shake it off? Қалай басталушы? Бет орындап бересің бе? Мен ұзақ уақыт ұйықтамадым. Отырам. Басымда Өйткені басымда неше түрлі ойлар маза бермейді. Қане. Мен жай ғана қағам, қағам, қағам. Өзіме өзім қағам. Иә. Мен жай ғана қағам, қағам, қағам. Өзіме өзім. Алақай, тез. Бұл сол ма? Осылай, достым. Ине осында. Міне. Жарайды, қазір. Отыр. Иә. Бәрі жақсы ма? Тоқтай тұр. Ал. Құдайымай. Керлин ханым, рахмет. Бұл менің жұмысым. Мені Одри деп атаңыз деп айттым ғой. Иә. О, иә. Мен жол жүнекей тәттілер шайқасына тап болдым. Менің үстімнің бәрі құлпынай тәттілері. Бірақ оның дәмін көруге болмайды. Тәттілер Феликс жазылып кетеді. Я! Алақай! Я! Алақай! Я! Я! Алақай! Я! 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 Алақай! Жетер! Ауыздарыңды жабыңдар! Жапсаңдаршы! Бұл не шу? Бұл тікұшақ қой! Олар менің артымнан келді! Қане жолынан былай тұрыңдар! Мен келе жатырмын. Олар мен тапта. Эй! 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 Бұл мен! Мен танымалдым. Маған көмек керек. Қыр, сатқыр! Сайттан алғы. Қап, қар, сатқыр. Сайттан! Ашыңдар, ей! Есті ашыңдар. Бұрынғы өткендерім үшін кешірім сұрайым. Кешіріңдер! Мұнда келіңдер жек сұрындар. Өтінемін, мен қорқып тұрмын. Өте қорқынышты. Есікті ашыңдар. Сен жаман оқытушысың. Мұғалімдік тәсілдерін құрып кетсін. Сен балаларға жаман үлгі көрсетесің. Құрып кеттір, сасы. Теди. А? Мұнда кел. Өтінем. Көмектесші. Жылдам. Өтінем, маған көмектес. Қане. Қане, жылдам. Мұның бәріне мен кінәлімін. Құдай менің жазамды беріп жатыр.
Бұл мен не айтқың келіп тұр? Мен өте жаман адам болдым. Өте нашар. Өкінішті жағдайлар бәрімізде де бар. Мен кабаналармен төсектес болдым. Мыңдаған. Мыңдаған достым. Бірінші рет көпшілік алдында өнер көрсетіп, қолын таңба берген кезде маған жалғыз бастана келген болатын. Ол өте сұлу болатын. Ол нәрсе мүмкіндігі шектеулі жандарға арналғандардың әжетханасында болатын. Міне, бәрі солай басталып кетті. Содан бері таңдамаймын. Келіскендердің бәрімен жалғыз баста ана болсын, тұрмыстағы жүктана ақ болсын, қара болсын, бір жынысты еврейлер болсын. Менің бауырым өлі болсын қалды. Мен әртістер мектебінде оқығам. Упаченадағы Майс Ниараның тәсілі бойынша сабақ алғам. Әлі. Сенің ойынша мен осы қарғыс атқыр киіммен өмірімнің соңына дейін жүргім келеді деп ойлайсың ба? Мен мына қарғыс атқыр балапандарды жек көремін. Олардың аналарымен тоқтаусыз төсек қатынасында болған, ең жақсы бөлігі болған. Бірақ ұзақ емес, соңында сен түсінесің. Маған қара, бәрін өзің кейін түсінесің. Өйткені ішкі дүниең өлген. Тек өзіңе қол жұмсаудан сақтап қалатын осы нәрсе ғана. Мен Дэйв. Күлдіргі Теди менің шын есімім емес. Мен Нейтанмын. Күлдіргі Нейтан. Нейтан Шнайдер. Аға. Неткен жағымсыз дейсі. Бұл мен. Мен қазір өтірік айттым. Саған жала жаппым келді, бірақ олай жасай алмайым. Мен бұтыма жіберіп қойдым, о құдайым. Бұл рас. О, жоқ! Жиырма үшінші отряд, секторға келіңдер. Қайталаймын, секторға келіңдер. Басеке, жалған ақпар екен. Әуе барлауының көрсету бойынша ауру жұқтырғандар осы жерде жиналған. Мен Қуаныш алқабы кәдесі дүкеніне жарылғыш тастауға кеңес берер едім. Секторға келіңдер, қайталаймын. Айға шығым келеді. Алыс-алыс жолдарға. Айға барғым келеді. Бірақ қалғым келмейді. Қарағандын отсам да, жерден жоғары болсам да, сағынарым сүйікті жерімді. Және қымбат жандарды. Қалар едім ол жерде, бір күнге барып келуді. Айда тұрғым келмейді, қарағанды сүйсемді. Жерден жоғары болсам мен, сағынарым жерімді. Және қымбат жандарды. Қалар едім ол жерді, бірақ қайта келерім. Айда өмір сүргім келмейді. Жоқ, қаламаймын. Қаламаймын айда өмір сүруді. Қайырлы түн, балақайлар. Қайырлы түн, ұстаз. Ия, Мики? Мисс Кэролайн жейтін бір нәрсе бола ма? Барлық қытырлақтарды жеп қойдыңдар ғой. Менде Ники тофу мен снеки бар. Кряк. Біз шағын гольф ойнауға қашан барамыз, мисс Кэролайн? Дәл қазір емес. Қане ұйықтауға шат.
Ош жерді қара. Бәрінде айсыңдар ма? Құдайым ай, бұл жерде ақш әскерлері қайдан жүр? Кешіріңіз, менің ұлым соның ішінде. Не себепті бізді кіргізбейсіздер? Не болып қалды? Мен қоңырау шалуға тырысып көрейін. Мен жерден кенгуруда, үйректі мысықта, эхиднаны, вамбат, дингоны көрдім. Лейтенант мырза, біз мұнда не істеп жүрміз? Тағы зомби. Кезбелді аспайтындар ма? Мырза. Олардың жайлауын тоқтату керек. Сондықтан барлығын атыңдар. Жарай, дең болмағанда аспайтындар ғой. Сәлем, бұл Дэвид, хабарлама қалдырыңыз. Дэйв, мен осындамын, жақын жердемін. Олар мені сен тұрған жерге кіргізбейді. Және ештең айтпайды. Хабарламаны алған соң, Феликске аның сені жақсы көреді деп айтшы. Дэйв, оған қарап қой. Қалай, сен де бәр дұрыс па? Иә, тек Бет аздап қорқып отыр. Мені әркез анам төсекке жатқызатын еді. Ертең сен олымен кездесесің. Мен қорқам. Анам маған тез ұйықтап қалу үшін ерекше өлеңдер оқып беретін. Мен саған айтып бергенімді қалайсың ба? Бұл күн аяқталды. Мен төсектемін. Ұйықтайтын уақыт келді. Кішкентай құбыжықтар төсегімнің аясына кірмейтін шығар. Егер мен осы өлеңді айтып берсем, олар мені жеңе алмайды. Және мені алып кетпейді. Және мені қорқыта алмайды. Кішкентай құбыжықтар, кетіңдер. Кішкентай құбыжықтар. Тыңда, менің ойымша бұл бөлігімен бәйт көмектеседі. Мен саған көрсеткен кезде кетіңдер деп айт. Кетіңдер? Иә, дәл солай. Жалғастыр. Кішкентай құбыжықтар, сіздерді көргенімізге қуанышты емеспіз. Сендердің көздеріңді көргім келмейді. Сендердің дауыстарыңды естігім келмейді. Кішкентай құбыжықтар, кетіңдер. Сендер күндіз келулеріне болады, біз ол кезде серуенге шығамыз. Шай ішіп бәлі шейміз, бірақ қазір бізге ұйықтау керек. Кішкентай құбыжықтар, өтініш. Кішкентай құбыжықтар, кетіңдер. Кетіңдер. Осылай, жарайсың. Қалай өлесің, ұйықтай аласың ба? Аха. Жақсы. Сен өлеңді қайдан білесің, Дэвид ағай? Сенің анаң кезінде маған ұйықтар алдында айтып беретін. Мен Бу-бу болған кезде. Бу-бу. Иә, бу-бу. Саған да ұйықтап алу керек. Сау бол, Дэвид ағай. Қайырлы түн. Гена турат. Болады. Көбір сұқалым үшін кешір. Бәрі жақсы. Мен де қатты қорқып тұрмын. Олар ересектердің барлығын қадағалайтын түсіну керек. Сен оны қалай жасайсың? Нені? Қаһармандықты антасың. Сен де айтасың. Сен балаң болғанын қалайсың ба? Мен қызыммен ажырастым. Басқа еркекпен төсек үстінде ұстап алдым. О, сұмдық. Бұл оның кінәсі емес. Мен одан кетіп қалдым. Ол бала қалады, ал мен... Неге? Мансабыма кедергі болғанын қаламадым. Бұл расымен де солай ма? Феликстің анасы мені әке болудан қорқады деп ойлайды. Біздің әкеміз Феликстің жасында болғанымда бізден кетіп қалған. Тез екеумізді анамызға тастап басқа отбасын құрып кетті. Анам жаралы болды. Әр демалысымызды жындыханада өткізетін едік. Жындыханада, түсінеміз. Өте өкінішті. Иә.
Тез мені қамқорлығын алды. Бірақ мен байқамайтын едім. Өткені мен ашулы болдым. Сен әкең сияқты болуға міндеттемессің. Адам жолдан адасқан кезде бір шешімге келе алмайды. Өтірікті естімейді. Шындықты көрмейді. Болып жатқан нәрсені байқамай, айналадағыны жоққа шығарады. Сосын сол адасқан жолында қалып қояды. О, бұл Ганди ма? Жоқ, Нью Даймонд. Ол саған ұнай ма? Нью Даймондты жақсы көрем. Сен мені қаһарман деп ойласаң да, бірақ менің жасым 18-де болғанда, басқа жолмен кеткен едім. Бір топтың артынан кеткенмін. Ата-анамның оқуыма жинаған ақшасын пайдаланып, олардың артынан осында келдім. Барлық Аустралия бойынша солардың артынан жүгіретінмін. Тіпті Перти қонақ үйіндегі олардың бөлмелеріне кіруге әрекет жасағам. Олардың біреуін шын өмірде кездестіргім келген. Мен оларға барлық нәрсеге рұқсат берер едім. Мен бөлмеге кірдім де, бірақ ұзаққа қала алмадым. Не болды? Жоқ, Тейлор Хелсон. Мен саған бұл топ жайлы айттым. Тоқта, Свип па? Иә. Тейлор Хэнсон. Хэнсон стоба. Тейлор Хэнсон? Иә. Тейлор Хэнсон. Хэнсон стоба. Хэнсон тоба? Мбоп. Мбоп? Мбоп. Түсінікті. Мен Тейлорға күзетшілерді шақырмауын жалынып сұрадым. Бірақ ол маған құлақ аспаған соң, не істерімді білмей терезеден секіріп кеттім. Мәссаған. Бірақ құдайым сақтап, арнайы бастырмаға құлап тек сүйегімді сындырдым. Бәрі солай болды. Мен болсам, жанымда анам жоқ, ақшада жоқ, өзге мемлекетте жарақатыммен қалдым. Бірақ одан кейін бір ғажайып болды. Мен мектеп көмекшісі жұмысын таптым. Медициналық шоттарымды төлеп, кетіп қалғым келді. Бірақ балалар мен жұмас. Мен олардың алдында тұрғанда, олар маған сын көзбен қарамайды. Олар маған сенеді. Мен тіпті өзіме сенімсіз кезде олар маған сенім артады. Мен қайтадан өзіме сене бастадым. Түсінесің бе? Алға қарай жүрдім. Ал қазір мен өз өмірімді оларсыз тіпті елестете алмайым. Ал сендер әнекеулерің бала қалайсыңдар ма? Негізі әнекеуіміз біраздан бері бірге емеспіз. Ол менің көзіме әріптестерімен бірге шөп салды. Бірақ сен әлде сақина тағып жүрсің. Балалардың әкелері мазамызды алмас үшін осылай жасайым. Өтірік айту жақсы емес екенін білем, бірақ дөрекі еркектердің бар екенін білмейсің. Менің тобым 6 жыл бұрын тарап кетті. Басқа топ мүшелері кетуге шешім қабылдаған кезде. Және мен христиандық емеспін. Тағы нені өтірік айттың? Меніңше осымен болған сияқты. Бұл жақсы. Әйтпесе сені бұрышқа тұрғызуыма тура келетін еді. Жарайды. Мен кезекшілікке қалайын. Жоқ, жоқ. Саған арасымен ұйықтап алу керек. Мен кезекші болайын. Жарайды. Қайырлы түн. Жасақтардың бәріне назар аударыңдар. Жасақтардың бәріне назар аударыңдар. Залал жұқтырғандардың бәрін толықтай жою үшін біз дауыл операциясын бір сағаттың ішінде қолға аламыз. Менде мына жерден қалай шығудың жоспары бар? Жоқ. Мен ешқайда бармаймын. Неге екенін білесіңдер ме? Мен Николодионның жүлдесін алған. 5 жылдан бері халықтың назарында. Қарапайым көрермендер үшін.
қаншалықты маңызды екенінді білесіздер ме? Мен өте маңызды адамын. Менің жоғалғанымды біреу байқар, дабыл көтеріп мені құтқаруға келер. Мына жерде мәңгілік қала алмаймыз ғой. Тағамсыз біз аш қаламыз. Балалардың біреуін жеп қоямыз. Қалжыңдап тұрсың деп ойлаймын. Тыңда, Теди. Бізге керегі сен олардың көңілін оласаң. Ал мен барып тракторға жетіп алсам болғаны, сосын мен келем деп отырасыңдар. Сонымен мына жерден кетеміз. Естеріңнен адасқан шығарсыңдар. Мүмкін сен барарсың. Мен балаларды сенімен қалдырмаймын. Егер сендердің бар жоспарлар маймылдар отыратын болмағыр тракторын алып келу болса, онда сендердің ақмақтықтарыңды бағаламаппын. Ал мен сендерді кездестірген ең ақмақ адамдар деп ойлаған едім. Расында қателеспеппін. Ал сен не ұсынасың? Күлдіргі көлік. Не? Сен не? Кереңсің бе? Мен саған қатты сыбырмен айтып тұрмын ғой. Күлдіргі көлік дедім ғой. Қандай күлдіргі көлік? Менің ашық түсті қызыл көлігім. Сайтан алғыр. Мен бұл көлікпен әлемге саяхаттаймын. Естеліктер қалдырам, және барлық әлемнің балаларымен сол естеліктермен бөлісіп жүремін. Міне солай. Ол несімен күшті? Күлдіргі көліктің төбесі ашылады. Ол құрбақа үшін. Көлікті алып келеміз де, сол кезде балапандарға секіріңдер дейміз. Мына жерден көзімізді сүйтіп құртамыз. Түсінікті ме? Ал кілт қайда? Мүмкін болып қалар. Жақсы жоспар, Теди. Мен жатасың ба? Мен төсек құмармын. Дэйв. Өмірде одан да басқа сұмдық нәрселер. Сайтан алғыр! Теди, бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс сияқты көрініп тұр емес па? Есі бас. Мисс Кэролайн, мен тамақтанғым кеп тұр. Менің қарным ашты. Мисс Кэролайн. Білем. Мисс Кэролайн, мен мына ойынды енді ойнағым келмейді. Еш мағынасы жоқ және зомбилар да шынайы емес. Мисс Кэролайн, біз қашан шағын гольф ойнаймыз? Эй, кесу астар. Жұмыспен айналысамыз ба, жоқ па? Жексүрін деген не? Француз тілінен аударғанда жылқы деген ғана мағынаны білдіреді. Бір, екі, үш, маған қараймыз. Үш, екі, бір, сізге қараймыз. Бұл сұрақтың жауабын құрып кәлі білмеймін. Бірақ ол қаттырақ болып келеді. Мүмкін көктем, әлде көктем жаз болғанында ма? Жанды боларыңа Then spring came the summer. Who'd have believed you'd come along? Қолдардың жақындауы, ұстасу. Біз бәрімізге жақынбыз. Кэролин ханым, бұл ғажайып уақыт. Сен білесің. Жақсылықты күтпес едім. Кэролин ханым, ол ғажайып уақыт. Сенбес едім. Жақсылықты күтпес едім. Ал балар маған көмектерін қажет, бірге орындайық. Кэролин ханым, бұл ғажайып уақыт. Мен сенбес едім. Жақсылықты күтпес едім. Сенбес едім. Кэролин ханым. Я! Алақай! Я! Алақай! Я! Менде Нейл Деймонды жақсы көрем. Тек мойындай алмадым. Дэвид ағай. Я, достым. Маған аз уақытқа кету керек. Сен қайда барасың? Мына жерден шығарып алғым келеді. Бұл әлі де ойынның бөлігі ме? Иә. Әрине, ал сендер Кэролин ханыммен қауіпсіз жердесіңдер. Тек оны тыңда. Ол менің ұстазым, оны тыңдауым керек. Сен ғажайып боласың. Өзіңді өзгелерге әлсіз деп айтуына жол берме. Сен мен білетіндердің арасындағы ең мықтысысың. Сен неге маған мұны айтып тұрсың? Өйткені сен кереметсің.
Кел құшақтасай. Жарайды. Кім күлдіргі көлікке отырғысы келеді? Мен! Аха, кездескенше балақайлар. Күлдіргі көлікті көріп тұрмын. Мен мұны жасай алмаймын, мен танымалмын ғой. Өз күнәлерінен арылғың келе ме? Барлық аналар үшін. Пачина ол үшін не деді? Ол маған материалмен ішкі байланысты күшейтуді кеңес береді. Оны түсініп кейіпкер жандылыққа ену арқылы. Пачина үшін жасай енді. Мен оларды... Алаңда да тұрам. Күлдіргі көлікті кездесеміз. Эй! Эй! Эй, мен мұндамын! Мен мұндамын! Е! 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 Эй! Е! Эй! Барлығы мұнда елдер. Әтпачен үші. Е! Е! Е, осылай. Барлықтар мұнда. Алында сәлем балақайлар. Мен сенің анаңмен төсектес болдым. Сені кімінде? Сен. Және, сенің мен де төсектес болдым. Жамбасым! Мынау саған қалай, ұнай ма? Ой, құлай ма, мен не істеп қойдым. О, сайтан алғыр! Е, жарайсың. Аш, жабық. Аш. Есікті аштым. Сайтан алар аш есікті, Нейтан. Құдайым. Есікті аштым, Нейтан. Құдайым. Жоқ, жоқ. Көмектесші. Өл қаласын деген ойдамын. Үміттенем. Не болып жатыр, мес Кайралайын? Сенің Дэвид ағайын? Күлдіргі көлікте. Құдайым. Дэйв, құдайым ау, қайдасың? Фермадамын. Мен балаларымен және Кэрлин ханымен. Феликс қайда? Иә. Біздің артымыздан алып кетуге біреуді жібер. Әскерлері бұл жерді қоршап алған. Бізді ішке жібермейді, бірақ жақын жердеміз. Неге сен Феликспен бірге емессің? Сенге бәрі дұрыс па? Тез, мен саған бір нәрсе айтуым керек. Бұл өте маңызды. Бұрын жасауым керек еді. Рахмет саған. Не? Сен маған көмек бердің. Анама қиын сәтте сен маған көмек беріп... Қамқор білдірдің. Сенсіз не істерімді білмес едім. Рахмет қарындасым. Осының бәрін өтемекші болдым, бірақ... Сенімдімін.
жіберіп алдым. Қарсатқыр жоқ. Құдайым-ай! Бұл. Қане алға? Мисс Кэролайн, біз қашан шағын гольф ойнаймыз? Қазір емес, Макс. Мен шағын гольфті қазір ойнағым кеп тұр. Макс, Макс. Мен сенімен сөйлеспеймін. Жетер. Макс. Қазір, тыңда. Мен сенімен бұлай сөйлесе алмаймын. Макс, тыңда. Мисс Кэролайн. Макс. Мисс Кэролайн, мисс Кэролайн, мисс. Мұқты жігітсің деп айттым ғой саған. Басқыш сол жақта. Басқыш сол жақта. Кейпіңнен шықпа. Басқыш сол жақта. Біз бұл ойында жеңіске жетпесек те маңызды емес, мисс Кэролайн. Сәлем. Қане, Феликстің қолдан келді. Мен қарудың орнына таяқшаны қолдандым. Олар ана жақты өте көп. Кетуіміз керек. Бір, екі, үш, маған қараймыз. Үш, екі, бір, сізге қараймыз. Кім шағын гольф ойнақсы керек? Ал балапандарым, бастарына абай болыңдар. Қане, абай болыңдар. Қане. Мәсаған! Ия, қараңдар! Мәсаған! Мәсаған! Өзіңнің сазайыңды тар! Ия! Ала қой! Жарайды отыр! Жарайсың! Теспен сөйлестім, әскерлер жол жауып тастапты. Оларға дейін жетіп алу керек. Рахмет! Қане, көрелік. Жарайд, мұны әне істерімде ме? Ал Қане, бірге орындайық. Автобус шеңбері айналды, айналды, айналды. Автобус қаламен кезеді, кезеді.
Қане, бәріміз бірге айтайық. Ақ сақалда ферма бар. Бақытты болсаңыздар, қол соғамыз. Бақытты болсаңыздар, қол соғамыз. Бақытты болып, оны білсеңіздер. Өзгеге көрсетем десеңдер. Бақытты болып, оны білсеңіздер. Иә дейміз. Үш кішкентай балапан шықты тасқа. Қашықтыққа қарамай төбелерден шықты дейсі. Оларды таныған жақ, әр жүрге екен. Ер адам трактор жүргізген, және әйел адам бар. Ол шағын аспапты ойнау. Сәр, бұл не? Бізде тірі қалғандар бар сияқты. Олар ауру жұқтырған болуы мүмкін. Эй! Үш кішкентай балапан шықты тасқа. Қашықтыққа қарамай төбелерден шықты дейсі. Олардың саны қанша? Әзірге екеу. Ер адам трактор жүргізіп келе жатыр. Және әйел адам бар. Ол шағын аспапта ойнап отыр. Сэр, бұл укулеле. Қандай жағдай болмаса да олардың көзін жойу керек. Олар жақынырақ келді. Бәрі өз орындарында қалдыңдар. Бізді жіберіңіздер. Менің бұйрығымды күтіңдер. Бұл не ән бе? Оны айтып жатқан кім екен? Мүмкін зомби шығар мырза. Зомбилар ән айтпайды. Бізде мына жақта кішкентай бүлдіршіндер. Ол не, бүлдіршіндер деді ме? Иә, мырза. Бүлдіршіндер. Қарғыс атқыр. Сэр. Мен бүлдіршіндерді өлтіре алмаймын. Тағы да. Сэр. Бұл дегеніміз хаттаманың бұз деген сөз. Жарайды, жіберіңдер оларды. Өткізіп жіберіңдер. Тыңдайды. Иә, бұл ән. Ән айтып жатқанда олар шабуыл жасамайды. Оларға тек ән айтып беру керек. Ән айтыңдар. Атыңдар. Бәрі жақсы қойдыңдар. Дауыл операциясын бастаңдар. Қараңдар! Мәссаған, енді не істейміз? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супермен! Кешірмен! Мәссаған! Бұл от шашу, балалар! Эй, сендер несіп жатырсыңдар? Оны жіберіңдер. Эй, сендер келе отырып көбейесі, бәрі жақсы. Құдайым ай. Бәрі жақсы, Феликс, бәрі жақсы. Біз бәріміз біргеміз. Бәрі ойдағыдан жүре беруге болады. Жақсы, ойдағыдай атқарылды. Бұл бөлме жақсы жаңалықтар үшін бе, жаман жаңалықтар үшін бе? Жақсысы, мырза.
болып жатыр? Бізге кім айтып береді? Тұрышталыңдар. Не болып жатыр? Балаларымыз қайда? Айғайлауды тоғарыңдар. Біздің балаларымыз қайда? Олар бақылауымызда. Ешқандай қауіп жоқ. Оларға не болғанын айтып беріңіз. Сіздердің балаларыңыз жағымсыз жағдайға тап болды. Бұл сонда не деген сөз? Нақтырақ ештеңе айта алмаймыз. Бірақ барлығы, егер тәрбиешілері болмағанда, бұдан да жаман болуы мүмкін еді. Бірақ олармен бірге тек жалғыз ғана мұғалім болған. Иә, Одри Каролайн және Дэвид Эндерсон. Эндерсон. Ол менің ағам, Феликстің ағасы. Міне, мисс Каролайн және мистер Эндерсон, балаларыңызды адам өліп кететін жағдайлардан аман алып қалды. Мүмкін емес жағдайдан. Иә, мен әлі де бұны қалай жасағандарын түсіне алмай тұрмын. Қазір олар бақылауда. Біз олардың жағдайын 48 сағат бойы қадағалайтын боламыз. Олардың жағдайы жақсы ма? Олар қорқып тұрған шығар. Оо, ол жайлы уайымдамасаңыз да болар еді. But I can't make him stay. At least that's what people say. That's what people say. But I keep cruising. Can't stop, won't stop moving. It's like I've got this music in my mind saying it's gonna be alright. There's a player's gonna play, play, play. Анашым, әкешім.
Фильм дублирован объединением «Мосфильм Мастер» на производственно-технической базе киноконцерна «Мосфильм» по заказу кинокомпании «Луна Фильм» в 2019 году. As we giggle around in the McGigglemobile, traveling the whole world and sharing special memories with the Kiddlywinks. Kiddlywinks. Take it away, Teddy. There's no use ignoring all our giggling and guffawing as we shower the whole world with fun. Time and time again we will McGiggle with new friends because our giggles are for everyone. Come giggle, I'll giggle with you. Teddy, that's beautiful. Let's giggle, we'll giggle all together. I feel giggly when we sing this song. Life's so fun when you giggle along. Life's so fun when you giggle along. Я люблю тебя, Тедди. Иди в жопу, Фрокси.